Қалада пандустар талапқа сай емес. 8 мыңнан астам кәсіпкерлік нысанның 131-де ғана бар. Қалғанына арбаға таңылған мүгедектер өкінішке орай еркін кіріп шыға алмай жүр. Мұны бүгін рейд ұйымдастырған қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің өкілдері айтып берді. Рейд мүгедек жандардың сұранысымен ұйымдастырылды. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қалада ғимараттардың бәрі-бірдей бейімделмеген анық. Әлеуметтік қорғау саласының мамандары пандусты талапқа сай салмағандарға әкімшілік жаза қолданылатынын айтады. Заңды тұлғалар болса, осындай шараны қолданбай, біздің ескертуді назарға алмаса, 400 айлық есептік көрсеткіштен айыппұл төлейтін болады. Кейін айыппұл төлеп жатқаннан пандусты салар кезде ортақ ережеге бағынған жөн. Рейд мүшелері пандустарды дұрыс салынбаған ғимараттардың басшыларына осыны ескертті. Ал олар көп замай бұл кемшіліктерді жоямыз деп уәде етті. Алдағы уақытта әрине бұны ескереміз. Айтып кетейін, бірінші рет осылай түсіндіріктеме болып келіп тұр комиссия болып. Ол өте жақсы зат, керек зат негізінде. Енді бәрін қазір дұрыстап қарап алып, Головной банкке жазып, бәрін сұрастамыз, сосын келтіреміз. Мәселен, мына бір пандустың салынуының өзінде біраз кемшіліктер бар. Яғни өте ыңғайсыз тар, оның үстіне дәл есіктің қасында орналасқан. Әрі тым биік. Және бір ескертетін жайт, қысты күні қардан немесе ғимараттың төбесінен құлайтын мұздан мүгедек жандарды қорғау үшін арнайы төбе салынбапты. Бүгін рейд кезінде ұйымдастырушылар тек пандусқа қатысты мәселен қарап қоймады. Айтуларынша, мүгедек жандардың мекеме ішіне кірген кезде еркін жүріп тұрулары үшін де жағдай жасалуы тиіс. Алайда мұндай талаптар ғимараттардың ішінде орындалмаған. Мүгедектердің көз көруі нашар. Мүгедектерге тактильдік белгілерді, тактильдік плиталарды, ленталарды төселу қажет. Мысалы, көз көруі азаматтар, мысалы, ол жерде, бұл жерде көріп тұрсыз, арнайы бутиктер орналасқан, не стеклодан, әйнектен жасалған, бұл жолына кедергі. Бүгінгі күні Ақтөбеде 8 мыңнан аса кәсіпкерлік нысан бар. Олардың тек 131-де ғана пандус талапқа сай салынған. Биылғы жылы тағы 45 ғимараттың пандусын ережеге сай орналастыру жоспарланып отыр. Әлия Оразай, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан, Ақтөбе.